Шымкентте азаматтық іс жүргізу кодексінің жаңа жобасын талқылауға байланысты аймақтық семинар өтті. Оған Алматы, Жамбыл, Қызылорда, оңтүстік Қазақстан облыстары мен Алматы қаласының судьялары, әскери сот, прокуратура, әділет органдары мен қоғамдық ұйым өкілдері қатысты. Елбасы биылғы жолдауында сот жүйесі іс жүзінде ашық, қолжетімді, қарапайым және барлық дауды тез шеше алатындай болуы тиіс деген болатын. Ал осыдан 15 жыл бұрын қабылданған азаматтық іс жүргізу кодексінің бүгінгі күн талабына сай келмейді. Сондықтан жаңа жобаны әзірлеп қоғам назарына ұсынып отырмыз, дейді мамандар. Жаңа жобада сотқа дейін бітімге келу, медиациялық тәсілдерді қолдану, электрондық сот, мемлекеттік баж және сот шығындарын өндіруге байланысты мәселелерді жетілдіру көзделіп отыр. Мамандар жобаны әзірлеу барысында Германия, Ресей, Украина, Беларусь сияқты мемлекеттердің де тәжірибелерін зерттеп зерделегендерін айтады. Кодекстің бұл жұмыс жобасы, әлі кодекс қоғамда біраз уақыт талқыланатын болады. Сонан кейін ғана парламентке жіберіледі. Мен ойлаймын, мынау әрбір Қазақстанның азаматы үшін азаматтық істер жүргізу кодексі ол күнделікті өмірдің айнасы, ол керек заң. Сондықтан әрбір азамат үшін бұл заңның жобасы қызығушылық тудырады деп ойлаймын. Жоспар бойынша парламентке осы жылдың 1 желтоқсан айында түсемін деп отырмыз.